2027 жылға дейін колледж студенттерінің жатақхана мәселесі толық шешіледі бұл туралы мәжілісте кадрлық әлеуетті нығайту тақырыбында өтіп жатқан үкімет сағатында оқу ағарту министрі ғани бейсембаев мәлімдеді қазір елімізде 777 жеті колледжде 565 жүз студент білім алып жатыр соның ішінде жетпіс ға жоқ студент жатақханаға мұқтаж бүгінде жатақханаға мұқтаж студенттердің 87 пайызы жатақханамен қамтамасыз етілген жиырма жетінші жылға дейін тапшылықты түбегейлі шешу үшін он мың орынға арналған жатақханаларды пайдалануға беру көзделіп отыр колледждерге жанама кіру механизм арқылы өндірістен тәжірибелі мамандар тартылуда оларға лауазымдық жалақысының 35 бес дейін дейінгі мөлшерде қосымша ақы төлеу қарастырылған